Бәйдібек би мен Арғынбеков көшелерінің қиылысындағы жолайрықтың бір бөлігі қараша айында техникалық қолданысқа беріледі. Осылай деген жауаптылар Арғынбеков көшесін кесіп өтетін бөлігінде тірек қабырғалар орнатылып жатқанын айтты. 24 сағат тоқтамай жұмыс істеген мердігер мекеме өкілдері енді түнгі жұмыстарды тоқтатуға мәжбүр. Себебі жақын орналасқан тұрғын үй иелері түн тыныштығын бұзбауын өтініпті. Екісімен де қазір жұмыс атқарылып жатыр. Бірақ енді мынау қаланың ортасы болғаннан кейін қазір тұрғылықты кісілерден көп жалобалар түсіп жатыр. Түнде жұмыс атқармаңыздар деген сондай өтініштер болып жатыр. Сондықтан қазір біз 12-ге дейін түнгі жұмыстарды енді основной жұмыстар дейміз ғой, соны 12-ге дейін атқарып жатырмыз да, 12-ден кейін өзі жаңағыдай қатты шум болмайтындай сондай жұмыстарды атқарамыз. Үш деңгейлі жолайрық құрылысы 2022 жылдың қаңтар айында басталған. Құрылыс жұмысы екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезең бойынша инженерлік желілерді көшіру жұмыстары 90% орындалыпты. Құрылыс 2023 жылдың аяғында аяқталып, қолданысқа беріледі деп жоспарланған. Жоба құны 12,5 миллиард теңге. Қаланың ең жаңағы үлкен магистралды инженерлік желілер өткен, міне осы желілерді көшіру мәселесінде қазір ең үлкен ауқымды жұмыстар жасап жатырмыз. Жалпы қазір атқарып жатқан жұмыстар осы инженер желілерді көшіру, мынау подпорные стеналар дейміз ғой, тірек қабырғаларының құрылысы, одан бөлек жаңағындай мынау екінші деңгейдегі көпірдің бір қанатының жаңағы мостовой плиталары бүгінгі таңда монтаж жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді жоба жалпы жоспарға сәйкес толығымен 2023 жылдың аяғында аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Бүгін биылғы жылға жоспар Арғынбеков көшесін ашу, техникалық ашылуын жасау, мына Бәйдібек би көшесін рет-ретімен кезең-кезеңмен жаңағы мүмкіндігіне қарай жұмыстар жүргізіп ашып береміз деп отырмыз. Айта өтейік, Бәйдібек би мен Арғынбеков көшесі құрылысқа дейін тәулігіне 50 мыңға жуық көлік өткізіп келген. Жауаптылар жолайрық құрылысы қолданысқа берілгеннен кейін мұнда тәулігіне 200 мыңдай көлік өтеді деп жоспарлап отыр. Нұрлан Пайызов, Айбек Бекбау, Мирас Ашенов, Нар Ньюс.